Сәлем, менің есімім Құралай. Мен Диснейдің «Моана 2» анимациялық фильмінде Моананы дыбыстаймын. Әпкетай! Келе ғой. Сен көп күн келмедің. Не бәрі 3-ақ күн ғой. Моана менің кейіпкерім деп айта аламын. Бізде ұқсастықтар бар. Маған жалпы Моананың кейіпкердің образы өте қатты ұнайды. Ол өте шолжаң қыз, батыл қыз, тек қана өзінің деген істемей қоймайтын. Бағыт өзгертуге дайындал. Сен не істеп тұрсың? Саған балық ұнамай тұр ма? Моананың бірінші фильмі көбінесе 2-3 кейіпкерден ғана тұрды. Ал бұл жерде кейіпкерлер өте көп. Бұл өте маңызды. Бабаларымыздан да, бізден де. Бүкіл мұхит бізге сенім артып отыр. Құрметті көрермендер, барлықтарыңызды 28 қарашадан бастап еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетілетін Диснейдің «Моана 2» анимациялық фильмінде күтеміз. «Моана 2».